Ал Павлодарда көптеген кәсіпорындар мен мекемелер жұмыс күнін Қазақстанның әнұранын орындаудан бастады. Олар ұлттық рәміздерге деген құрметті осылай білдірді. Трамвай басқармасының ұжымы еліміздің әнұранын орындау үшін депоның алдына сап түзеді. Ұлттық рәміздер күнін арналған 5 минуттық үзіліс ерекше шабыт беріп, патриоттық сезімге бөледі дейді өздері. Менің ойымша бұл мереке жастарды отан сүйгіштікке баулиды. Келешек ұрпақ тәрбиесіне біз ел болып атсалысуымыз керек. Бүгін қоғамдық көлікке мінген әрбір жолаушы ел мен жерге деген сүйіспеншілік сезіміне бөленеді. Өйткені барлық трамвайларда Қазақстанның әнұраны орындалады. Ұлттық рәміздер күнінің құрметіне қаладағы кәсіпорындар, мемлекеттік және коммерциялық ұйымдар жұмыс күнін әнұранмен бастады. Мектеп жанындағы лагерлерде де әнұран шырқалды. Еліміздің басты әнін кішкентай бүлдіршіндеріміз орындады. Ал мемлекеттік рәміздер алаңына жиналған қала тұрғындары әдемі көрініске куә болды. Балалар музыка мектебінің оқушылары ардагерлер қорымен бірге өнер көрсетті. Мы в течение этого года занимались хором дистанционно. Біз бір жыл бойы қашықтан дайындалдық, сондықтан біздің ұжым бүгін қос мерекені атап өтіп жатыр. Ұжым мүшелері бір-бірімен қауышып, мәре-сәре болып жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.